Өткен тәулікте Шымкент қаласында 4 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 5 адам зардап шекті. Кеш сағат 8-дер шамасында кезекті жол апаты Ақпан Батыр және Мәделі Қожа көшелерінің қиылысында орын алды. Мұнда Дэу Нексия және Лексус көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, Дэу басты саналатын Мәделі Қожа көшесімен, ал Лексус екінші бағыттағы Ақпан Батыр көшесімен келе жатады. Сөйтіп көшенің қиылысында соғысып қалды. А получается, половину дороги уже проехала, оттуда машину пропустила и проехала, а это не видно. И машину развернула, правильно? Да, развернула машину. Соққы Lexus-тың жанынан тиген, соның салдарынан аздаған материалда шығын келді. Ал Дэу Нексия автокөлігі жайлы бұлай деп айта алмайсыз. Оның тұмсығы қирап, бампер түсіп қалды. Айда кету керек, екі жүргізу үшін де құжаттары түгел. Екі көлік те сақтандырылған екен. Енді қай тараптың сақтандыру компаниясы шығынды өтейтінін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Тағы бір жол апаты кеш сағат 10-дар шамасында Адырбеков және Ахметбаев көшелерінің қиылысында орын алды. Мұнда BMW 525 және КамАЗ көліктері соғысып қалған. BMW көлігі басты саналатын Адырбеков көшесімен келе жатқанда КамАЗ Ахметбаев көшесінен қиылысқа шығыпты. Жүргізушінің айтуынша, ол BMW көлігін көрген, дегенмен алдынан өтіп кетемін деп ойлапты. Көшемен өтіп кетемін деп газ бердім. BMW келіп КамАЗ-дың дөңгелегін ұрған, жүк көлігіне ешқандай зиян келмеді деп айтуға болады. Ал BMW едәуір материалды шығынға ұшырады. Қазір оқиғаның мән-жайын полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Бәйдібек аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерлері 18 жасар жергілікті тұрғынды тұтқындады. Оған ұрлық жасаған деген айып тағылып отыр. Оқиға орнына аудандық ішкі істер бөлімі жедел тергеу тобы шығып, тексеру барысында қылмысқа күдікті Бәйдібек ауданы Жүзімдік елді мекенінің тумасы 96 жылы туылған азамат анықталып, ол өзінің осы қылмысты 2 күн бұрын жасаған және де одан кейін тағы да жасағанын анықталып, аталған қылмыстық іс бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 2-ші бөлігі БВ тармақтарымен қылмыстық іс қозғалып, қылмыстық қазіргі таңда аудандық прокуратурада зерделенуде. Полиция қызметкерлері күдіктінің үйін тінту барысында азық-түлік пен күнделікті қолданылатын тауарларды тауып алды. Тәркіленген заттар кішігірім дүкенге де жеткендей. Полицейлердің тергеу барысында анықтағандай, күдікті азамат бір дүкенге 2 рет ұрлыққа түскен екен. Қазір күдікті азамат қамауда жатыр, оның үстінен қылмысты іс қозғалып, тергеу ісі жалғасуда. Кеш сағат 7-лер шамасында 112 кезекші бөліміне Сайрам шағын ауданының тұрғыны хабарласады. Оның айтуынша, бірнеше сағаттан бері үйіне кіре алмай отыр. Себебі есігінің құлпы бұзылып қалған. Оқиға орнына келген құтқарушылар 15 минуттың ішінде арнайы құралды қолданып, есікті бұзып ашты. Абырой болғанда бұл оқиғадан ешкім зардап шеккен жоқ.